Ата аналар жиналса, апай, осындай немен жасадым, видеомен, ой, слайдпен. Мына жерде балалардың ерекше қасиетін айтып кіреді ата ана кірген кезде. Сосын мынау мұғалімнің сөзі. Одан кейін мына жерде парақша, қазір, бір минут, ата ананың баламен өткізетін өнегелі 15 минут туралы осындай флип кітапша, ата анамен жұмыс жасайсыз. Так, одан кейін бізде жүреді мынау ата анамен топтық жұмыс жүреді бізде. Одан кейін баламды қаншалықты жақсы білемін, дайын кітапша, ой, жұмыс парағы бар, соны толтыру керек. Одан кейін отбасылық жағдаяттар, әртүрлі жағдаяттар беріледі мына жерде, соны ата аналар жауап береді. Тыныш, балам. Мысалы, балаңыздың сыртта, сізден гөрі сырттың пікірі маңыздырақ, қандай жұмыс жасайсыз, балаңыз ұрлықпен ұсталды, мысалы, сыныпта, сондай жұмыстар беріледі. Әртүрлі жағдай, мысалы, ұрлық жасады бала, тәртібі нашар болды, не жұмыс, не істейсіз деген. Сосын мына жерде кері байланыс парағы, аяқталмаған сөйлем, бүгінгі жиналыста мен нені білдім, соған байланысты ата аналар кері байланыс береді. Содан кейін ата аналардан, ата аналарға балалардан сый бар, осындай қолдары жүрекшемен жасалған, сол беріледі.